Дінмұхамед Қонаев атындағы үлкен Алматы каналы қайта жанданып, су арнасының айналысы ажарлана бастады. Өткен жылы канал аумағындағы арықтарды кешенді тазалау жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде тоқырау жолдары тұралап, тіршілік нәрі жетпей қалған 8000 гектар егіс алқабына су жетті. Тақырыпты тілшіміз Алмас Сәдуақас толықтырады. Тоқырау жолдары каналдың біраз бөлігі бөлініп, ішкі арықтар қараусыз қалды. Аймақтың диқандары қаңсыған жерге тамыздар тіршілік нәріне зәру болды. Өткен жылы үлкен Алматы каналы су шаруашылығы ұжымы кешенді бастама көтерді. Арнайы техника сатып алып, каналдың бүлінген жерлерін бүтіндеп, ішкі арықтарды тазартты. Нәтижесінде Байсейіт су бөлімшесінің арнасынан секундына 27 текше метр су жіберіліп, Сүгөті және Масақ ауылдарындағы шаруаларға молынан жетті. 19-ға дейін 12300 гектардай суармалы жерге су берілетін шаруа қожалықтарына. Қазіргі таңда 2019 жылдан бастап мына каналдарды, Шамшудин каналдарын, Байсейіт каналдарын тазалап, жақсылап ремонттап, ерілмей жатқан жерлердің барлығы көбі игеріліп, Шелек өңір бойынша 2600 гектардай жер игеріліп, іске қосылды. Шелек аймағына жылына 250 миллион текше метрден аса су қажет. Жаңбырлатып суару қондырғылар болмағандықтан жіберілген судың жартысына жуығы далаға кететін, дейді мамандар. Бұған қоса ішкі арықтар тазаланбағандықтан 7000 гектардан аса алқапқа тіршілік нәрі жетпей қалған. Яғни диқандар көл көсір өнімнен қағылған. Өткен жылы ішкі арықтар аршылып, 77 тосап, 54 су өлшеуіш құралдары қойылды. Нәтижесінде канал өз қуаттылығын биыл толықтай пайдаға асырды. Тіпті су шаруашылығы мамандары егістіктен асқан сарқынды суды жинап, қайта пайдалануға көшкенін айтады. Су жеткізу жүйелері істен шықпаған. Сол су жүйелерін істен шыққан каналдардың барлығын 258 километр ішкі каналдардың бен өз күшімізбенен тазалап су жеткіздік. Қазіргі таңда биыл 7800 гектарға тағы да қосымша су береміз деп отырмыз. 1983 жылы салынған Қонаев каналы ірі гидротехникалық құрылым. Жалпы ұзындығы 168 шақырым, оның 49 шақырымы Алматы қаласы аумағында. Су шаруашылығы мамандары тек ірі арықтарды ғана емес, үлкен каналдың кейбір сыр берген тұстарына да жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Ең бастысы, енді бау-бақша еккен диқандар судан таршылық көрмейтін болды. Мен өзіме тиесілі 9 гектар жерім бар. 20 жылдан бері тазаланбаған канал тазаланды. Жақсы, әзір бұрынғыдан да көп алға нелі бар. Егістікке де су қаратын адамымыз да әйтеуір қиналмай су қарады. Еңбекшіқазақ ауданындағы 55 мың гектар алқаптың таңдайын жібітіп жатқан тіршілік нәрі Бартоғы су қоймасынан келеді. Оның қорын Шелек өзен толып тұрады. 4 жыл бұрын техникалық жөндеуден өтті. Мамандардың айтуынша тоспада ешқандай ақау жоқ, судың деңгейі қалыпты. Сыйымдылығы 320 миллион текше метр. Ал су деңгейі көтерілер болса, артық су мына үлкен қазандыққа өздігінен келіп құйылады. Десе де бөгеттің техникалық қауіпсіздігі тексеріліп тұрады, дейді мамандар. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.